Ресейдің бұл әрекеті дөң айбат көрсетуіме әлде нақты нәтиже беретін қадам ба? Ал доллар әлемдік резервтік валюта мәртебесінен айырылуы мүмкін бе? Осы тақырыпты экономист Жанат Нұрғалиевпен талқылаймыз. Жанат Мырза дәл қазір бізбен Skype арқылы байланыста тұр. Армысы, сізді біздің эфирде көргеніме қуаныштымын. Әуелі әдеттегідей байланыстың бар жоғын тексеріп алайық. Естіп тұрсыз ба? Естіп тұр да. Сонымен жаңа хабар барысында айттық, енді Сергей Лавров, сыртқы істер министрі, Ресейдің Қытайға барды алдында, Ресей рублі мен юань теңгерін орнатуға, сондай ақ кеше Үндістанға барып, енді рупиймен де өзара есеп айырыспақ ниетте. Енді бұлардың барлығы сіздің ойыңызша қалай, бұл дөң айбат көрсетуі ме, әлде нақты бір нәтиже шыға ма? Одан бөлек, есіңізде болса, Еуразиялық экономикалық одақ аясында ортақ валюта енгізу керек дегенде де пікірлер айтылған еді. Рахмет. Менің ойымша, қазіргі уақытта әлемде долларға күшті баламалы резервтік валютасы жоқ. Олар қазіргі, айта кетек, долларға деген сенімі жоғары, и Қазақстанның халқына да, и әлемде де. И сондықтан менің ойымша, ол қазіргі кезде істеп жатқан әрекеттер Ресейдің де ол долларға ешқандай әсер кетпейді, сол доллар резервтік валютасы қалады қазіргі кезде. Біз бәріміз білеміз, мысалы да, ақшыта деген меншік құқығын қорғау бар деген, бәрі билік институттары байланысты. Сондықтан жоғары сенімі бар. Басқа валюталар, егер сатылатын болса, мысалы экспортпен де, қазіргі кезде мысалы статистика қарасақ, Қазақстанның экспорты ақшпен 1.8-ді өсті, да, сол өткен жылда, 2021 жылда 2 миллиард құрады, да, сол торговый баланс деген. Сондықтан мен ойша, ол доллар өске сондай болады қазір. Демек, Ресейдің доллардың позициясын әлсірету аясындағы бұл әрекеттер нәтижесін бермейді дейсіз ғой. Ал Goldman Sachs-тың сарапшыларының пікірімен келісесіз бе, доллар әлемдік резервтік валюта мәртебесінен айырылуы мүмкін деген? Бұған не дейсіз? Келіспеймін, потому что сол қазіргі кезде торговый балансты қарасақ, бүкіл әлемде доллармен сатылады, бүкіл доллар немесе евро, да. Ну, үшінші валютасы юаньды. Евроды қарасақ, евро қазір сондай проблема болып жатыр, сол Еуропаның одақтында. Сондықтан бұрынғы анау фунттан кеткеннен, долларға кеткенде фунт аслабыл, да, сол этот. А қазіргі кезде сонда этот жағдай жоқ, мен ойымша, да. Соғыстан кейін бүкіл қалпына келеді, мен ойымша. Түсінікті. Енді жалпы бұл ретте Қазақстанның экономикасына зер салсақ, Америка банкнотасынан біз бір жолаты бас тарта аламыз ба, мүмкін бе? Бас тарту үшін бізде, мысалы, нақты экономика өсу керек. Біз қазір импорт үлкен объемді алуатымыз, сонау ақшыды Европа одақтан, ақшыстанды. Сондықтан қазіргі кезде импортозамещение деген болу керек бізде. Мысалы, өзіміз тауарларды болу керек, да, мысалы. А то оно қағаз деген да, и то оно қағазды импорттан аламыз. Сондықтан мен ойымша, қазіргі кезде дедоларизация деген Қазақстанда болмай шығар, да. Ну, осы жылда, где-то 5 жылдан, да, где-то. Мүмкін жоспарда деген болу мүмкін. Қазіргі кезде среднесрочный перспективаны алсақ, 1-2 жыл, 3 жыл сол әсер етпейді, болмайды ол. Иә, өте жақсы мәселені қозғап кеттіңіз. Осыдан 7-8 жыл бұрын ұлттық банк пен үкімет Қазақстан экономикасын долларсыздандыруға кіріскен еді. Бұл саясат, сіздің сөзіңізден де сезіп отырмын, түсініп отырмын, нәтижесін бермеді деп отырсыз. Енді бұны қайтып жандандыру қажет пе, қалай, қай бағытта?
Қай бағытта өзіміздің ұлттық валютаны қолдау керек, өзіміздің да. Мысалы, бүкіл расчеттермен, бүкіл егер мүмкіндік болса, сол теңгемен алу керек. Сондықтан өзіміз тауарларды, нақты тауарларды, дайын продукцияны экспорту керек. Бізде қазір сырье ғана, экспорты сырье болса, сол доллармен, евромен аламыз. Сондықтан, егер бізде мықты экономика болса, өзіміздің ішкі экономикасы, сол теңге деген дедоларизация болу мүмкін. А қазіргі кезде пока сондай мүмкіндік болмай жатыр бізде, өкінішке қарай. Түсінікті, рахмет, құрметті көрермен. Еске салайын, Skype арқылы бізбен байланыста болған экономист Жанат Нұрғалиев. Ал біз хабарымызды жалғастырамыз.